Қазақ жері жайында Ұлыбританияның жазушысы кітап жазып шығарды. Автор туындыны жарыққа шығару үшін тура 17 жыл зерттеу жүргізіпті. Ал кітап 19-шы ғасырда Қазақ жеріне саяхаттап келген ағылшынның Томас және Люси атты ерлі-зайыптылардың Сібір мен Қазақ даласында қызықтары жайлы жазылған. Дәл осы ағылшындық ерлі-зайыптылар Қазақ жерінде саяхаттап жүргенде тұңғыштары дүниеге келген екен. Томас Люси Алатау, Сібір мен Қазақ даласындағы Аткинсондардың шытырман оқиғалары. Бүгін Талдықорғанда тұсауы кесілген кітаптың атауы осылай деп аталады. Туынды авторы 86 жастағы Джон Масси Стюарт. Кітаптың тұсау кесері Алматы облысында өтіп жатқаны бекер емес. Себебі ағылшындық саяхатшы Томас пен Люсидің тұңғыш балалары дәл осы Жетісу жерінде дүниеге келген. Олар Қазақ жерінде дүниеге келген ұлдарына Алатау Тамшыбұлақ деген есім берген. Және саяхаттарының басым бөлігі осы Жетісу жерінде өткен. Бұл Қазақ жерінде дүниеге келген Алатау Тамшыбұлақтың суреті. Бүгінгі күнде дәл осы Аткинсонның ұрпағы Тамшыбұлаққа Ұлыбританиядан арнайы келіп, аталарының кіндік қаны тамған жердің ауасымен тыныстап, саяхат жасауды дәстүрге айналдырған. Бұл кітап тұсаукесері бүгін Талдықорғанда өтті. Ендігі кезекте біз өз тарапымыздан бұл кітаптың қазақша және орысша аударылуына үлесін қосамыз деген ойдамыз. Бұл кітаптың құндылығы ағылшын тілді мемлекеттер, елдер Қазақстанның өткенін, тарихын, әсіресе осы Жетісу өңірінің мәдениетін біле алады. Сол арқылы Қазақстанның туристік әлеуетін арттырады деп есептеймін. Қазақ жері жайлы жазылған кітап ағылшын тілінде мың данамен жарық көріпті. Ал туынды авторы ағылшындық Алатау Тамшыбұлақ дүниеге келген Тамшыбұлаққа арнайы барып, тағы да құнды дерек іздеп кітаптың жалғасын жазуға ниетті. Самал Қабышева, Абылай Құттықбай, Информбюро, Алматы облысы.